Қаласындамыз. Мына жерде мен жерлесім, ағамды көріп қалдым. Қарағандының кісісі, 20 жыл болды Германияға көшіп келгені. Қазақша менен жақсы сөйлейді. Сен де жақсы сөйлемейсің. Өлең шумағыңызды айтып берсеңіз. Мына жерде ағайындар, осы Германияда жүрген қазақтар көп емес, аз, сол санаулы адамдарға кішкене мақтан ретінде айтып берсеңіз. Қазақстанға көп сәлем айтамын. Бәрі аман болыңдар, сау болыңдар. Өлеңім, менің айтқаным Ақтоғайдың, Ақтоғай, бұл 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 сайрай бер, Ақтоғайым, Ақтоғайым, Ақтоғайым. Не әдемі, әдемі! Әлі өлең шумақтарды ұмытпапсыз. Менің атым Вилия. Вилли. Міне, Германияда, Эмден қаласы, мынау Ауди завод. Өзім таң қалып қалдым. Міне, естігем, көп адамдар бар деп Қазақстаннан. Міне, мына Вилли ағамыз, міне, соған дәлел. Әлі қазақша Германияда.